Павлодар облысында пойыздар кестеге сай жүріп жатыр. Кеше темір жолдың кей бөлігін су басып, қауіп төндіргенмен қазір қозғалыс қалыпты. Айта кетейік, дегелең май бағытындағы шойын жолдың 197 шақырымын су шайып кеткен болатын. Қазір бекту жұмыстары аяқталып қалды. Осы мақсатта 140 маман еңбектеніп жатыр. Қалпына келтіру жұмысын бақылау үшін арнайы штаб құрылған. Айта кетейік, бұған дейін кейбір жолаушылар пойыздың бағдары өзгерген еді. Мәселен, Семей және Защита бағытындағы жолаушылар пойызы Ресей шекарасы арқылы айналып өтуге мәжбүр болған.